Нәзіктік атаулының жиынтығы ананың алақаны. Сондықтан да ол сәби үшін ең жылы ия. Қызы анадан үйренбей өнеге алмас, ұл атадан үйренбей сапар шекпес. Ананың хақы Құдайдың хақы. Ұл ақылды хош көрмес, ата үлгісін көрмесе. Қыз жарытып ас бермес, ана үлгісін көрмесе. Анадан өнеге көрмеген қыз жаман, атадан өнеге алмаған ұл жаман. Мен шаршы алаңға шыққан сайын анам қатты қиналады. Жұрт оны үйренген шығар деп ойлайды. Жоқ, ол әлі күнге дейін мен жұдырықтасқан кезде алаңдайды. Адамның көңілін жеңілдетер, жанын жібітер махаббаттан артық күш жоқ. Қызды сүйген жігіт қандай азапқа болса да көнуге бар. Әйелдің екі аты болған кезде шынымен бақытты. Біреуі сүйікті, екіншісі ана. Ұстаз анаңдай ұлы. Ең жақсы дос ана. Ол ешқашан жамандық тілемейді. Ананың махаббаты бұл сатқындықты күтуге болмайтын жалғыз махаббат. Әкенің қамқорлығы таудан биік, ананың махаббаты теңізден терең. Ананың баласына ұрсуы май. Ата-ананың қадірін білмеген, халық қадірін білмес. Әлемнің сұлулары татымайды, анамның күліп тұрған бейнесіне. Анаң жақсы, қызың жақсы, әйеліңе не болған? Ана тапқан ұлымен ардақты, саудагер тапқан пұлымен салмақты. Ана мені бәрінен үздік деп санайды. Мен ешқашан анама қарсы келмеймін. Ананың әлдейін білмеген ұл болмайды. Уставты білмеген солдат болмайды. Анамыздың ақ сүтімен бойымызға дарыған тілімізді ұмыту, бүкіл ата-бабамызды, тарихымызды ұмыту. Ата тұрып ұл сөйлесе, ер жеткені болар. Ана тұрып қыз сөйлесе, бой жеткені болар. Ат биеден, алып анадан. Адал адам отанын сүйеді, адал ақ жүрекке отан анасындай. Әйел, ана бір қолымен бала тербетсе, бір қолымен әлемді тербетеді. Әйелдер адамды бесігімен баулайды. Өмірдің іргетасы солардың қолымен қаланады. Мен сурет салуды таудың бұлағынан, қойдың құлағынан, ешкінің мүйізінен, анамның оюынан үйрендім. Адамдар әрқашан өз аналарының перзенттері. Ана болмаса, ақын да, батыр да болмайды. Перзенттер аналарды гауһардан да артық безендіреді. Әйел қызметкер де, қайраткер де болуға міндетті шығар. Алайда ең алдымен ана болуы тиіс. Атаңның иықтысы бол, анаңның сүйіктісі бол. Халқыңа қадірі артқан, мәртебесі биік кісі бол. Ана тұлғам пейіліңнен дара туған, бар болмысың мейірімнен жаратылған. Ғасырларды уақыт арқалатқан, өзің жайлы аңыздан дала тұнған. Домалақ ана өлеңінен. Ана көрегендігінің теңдесі жоқ. Әйел ана бауырынан түледік, бар жолына қоймаймыз ба гүл егіп. Құрметті оқырман, видео ұнаса лайк басып комментарий қалдыра кетіңіз. Және де арнамызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.